Шығыс Қазақстан облысында ұлт жоспары 100 нақты қадамды жүзеге асыруға бағытталған жол картасы жасалды. Енді мемлекет басшысы берген тапсырмалардың барлығы осы жүйеге топтастырылып, әр сала өз міндеттерін атқаратын болады. Жалпы өңірде экономикалық өсім көрсеткіштерін жыл сайын 5% арттыру көзделген. Мәселен, аймақтағы ауыл шаруашылығы мамандары осы жылдан бастап экспорт көлемін арттыруға күш салмақшы. 100 нақты қадамның 60-шы қадамында сүт өндірісін дамыту жайлы айтылған. Елбасы инвесторларды тартып, экспорт көлемін арттыру керек деген. Бұл бағытта өңірдегі сүт және сүт өндірін өндірумен айналысатын кәсіпорындар қарқынды жұмысты бастап кетті. Жаңа нарықты игеру, экспортқа шығаратын өнімді көбейту күн тәртібіндегі бірінші мәселе. Сондықтан қуаттылығымызды арттырып жатырмыз, дейді облыстағы сүт өндірін өңдеу кәсіпорнының жетекшісі Анна Никифорова әбірлі. Бұрын зауыттың қуаты 60 тонна ғана болса, бүгінде 100 тоннаға жетті. Бұл бізге өз өнімдерімізді Алматы, Астана қалаларына апаруға мүмкіндік берді. Болашақта Ресей нарығына шығуды жоспарлап отырмыз. Тек әзірге ол елдің жақын аймақтарын ғана қамти аламыз. Өйткені біздің өнімнің сақталу мерзімі өте қысқа. Қазір сүт өндіруден алдына жан салмай келе жатқан кәсіпорын жабдықтарын жаңартып шықты. Есесіне тәулігіне шығарылатын өнім көлемі 40 тоннаға артты. Биыл Ресейдің Новосібір қаласынан алғашқы филиалдар ашылмақ. Өнімнің сапасымен қоса сыртқы сәніне де барынша назар аударылды. Себебі нарықтағы бәсекелестіктің талабы жоғары. Соңғы 2 жылда біз өз өндірісіміздегі жабдықтарды жаңалау үшін 420 миллион теңге жараттық. Өнімдерімізді қаптауға арналған 2 бірдей аса мықты автоматтық құрылғы сатып алдық. Сондықтан өз кәсіпорнымызды мақтан етеміз. Болашақта өңірде тағы 29 сүт фермасы салынады. 28 ферма қайта жаңартылады. Ал шаруашылық саласындағы өзге бағыттарға, соның ішінде ет өндірісін дамытуға жағдай жасалынуда. Биыл Аягөз және Көкпекті аудандарында ет комбинаттары бой көтереді. Ал көрші мемлекеттерге 4000 тонна ет экспорттау межеленген. Жалпы экспорт өнімдері бүгінгіні 39 миллион доллар болса, 2020 жылға дейін оны 132 миллион долларға жеткізбекшіміз. 2026 жылға дейін экспортқа біздің мүмкіндігіміз жыл сайын 63 мың тонна ет экспортқа жіберілетін мүмкіндігіміз болады. Қосымша 155 мың тонна бидай шығара аламыз. Сонымен қатар облыста биыл өсімдік майын экспорты 9 мың тоннаға, ал ұн экспорты 24 мың тоннаға өседі. Өйткені мамандардың айтуынша, отандық өнім табиғи әрі сапалы, сондықтан шетел дүкендерінің сөрелерінің көрінуге әбден лайық. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, 24 KZ.